Біздің арамызда өнер тапқыш жастар жетерлік. Микроөсімдік жобасын ұсынған болатынмын. Кейін бұл жоба бойынша грант ұтып алдым. Тұқымның деу, субстрат таңдау өте былай қарағанда оңай емес. Бұл жобаның алдағы мақсаты университеттің асханасында оны студенттерге ұсыну. Бағдарлама соңында өзге өңірдегі жастардың әлкімді ісіне де тоқталуды жөн санап отырмыз. Біздің арамызда өнер тапқыш жастар жетерлік. Қазіргі таңда сол қыз жігіттердің бір сыпырасы тынымсыз еңбек етіп өздерінің ойлағандарын жүзеге асырып жатыр. Қуантатыны жаңашылдықтар әр түрлі салада пайда болуда. Бұлақ көрсең көзін аш дегендей, оң өзгерістердің орын алуына мемлекетте көмек көрсетуде. Таңғажайып ғылым бағдарламасының бүгінгі санында биліктен көрсетілген қолдау жайлы және зор мүмкіндіктің арқасында көпшілікке танылған теріскейлік жас туралы айтатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тұқым егу, өз күндерді күту, арам шөп жылу, өнім алу. Болыс Қозыбаев университетінің студенті Шакиза есімге бала күннен жақсы таныс. Биология саласына жаны жақын бойжеткен бұл ерекше туындының автор атанды. Ол микроөсімдік атты жобаны сәтті жүзеге асырып, елордада өткен байқаулардың бірінде қорғап шықты. Назарбаев университетінің қолдауымен, Шеврон компаниясының қаржыландырылуымен Sustainability Living Lab атты жоба болды. Ол жайлы мен сәуір айында естідім, сол кезде бірден микроөсімдік жобасын ұсынған болатынмын. Кейін бұл жоба бойынша грант ұтып алдым, және осы қазан айына біз Астана қаласында жобаны қорғауға бардық. Онда Қазақстанның түкпір-түкпірінен әртүрлі университеттерден студенттер жиналды. Тақырыпқа тереңірек тоқталайық. Шакиза есім осы көктемде елордаға туындысының таныстырылымын жолдапты. Оны ұйымдастырушылар бір ауыздан мақұлдап, жобаны жүзеге асыру үшін 600 мың теңгенің грантын тағайындаған. Бұл ақшаға тұқымдарды, субстраттарды, жас өскіндерді сақтауға арналған тоңазытқыш, контейнерлер мен шырын сыққыш сатып алынған. Олар агротехнология факультетінің зертханасына қойылған екен. Яғни арнайы бөлменің бір бөлігі өндірістік орынға айналып, маңызды шаруа басталған. Көп ұзамай-ақ оң нәтиже байқалған. Микроөсімдік бұл екі шынайы жапырақ фазасындағы жеуге жарамды өсімдік көктері. Оларды өсіру үшін субстрат, тұқым, жылу, жарық және су қажет. Оларды өсіру бір аптаға созылады және екі аптадан аспайды. Біз субстрат ретінде микроөсімдіктерді өсіруде кокос субстратты қолдандық. Тұқым ретінде 15 тұқым қолданылды, оның ішінде базилик, брокколи, кинза, шалғам, крес салаты және тағы да басқалары бар. Жылу мен жарықпен қамтамасыз ету қарапайым бөлмеде емес, бізде арнайы стеллаждарда жүргізілді. Олар өсімдіктің өсуін жылдамдатады және жылу мен жарықпен қамтамасыз етеді. Осы орайда микроөсімдіктер адам ағзасына несімен пайдалы деген сұрақ туындайды. Сауалға жауап іздеп едік, бір шама дерекпен таныстық. Әр қайсына тоқтала кетейік. Біріншіден, салаттарға, сорпаға қосылатын өсімдік аз уақыттың ішінде жетіледі. Екіншіден, құрамында минералдар мен амин қышқылдары бар шөптер табиғи өніммен салыстырғанда дәруменге 10 есе бай. Мысалы, базилик ас қорытуда ұйқыны жақсартады екен. Ал ас бұршағының күйзелістің алдын алатын, ішек жұмысын реттейтін қасиеті бар. Шакизаның жобасына Айымгүл Тасқұлова жетекшілік еткен екен. Агрономия және орман шаруашылығы кафедрасының аға оқытушысы істің оңайға соқпағанын айтады. Жетістікке жету үшін біршама бағытта зерттеу жұмысы жүргізіліпті. Тұқымның деу, субстрат таңдау өте былай қарағанда оңай емес, өйткені әрбір субстратты мысалы өңдеу керек, ол кокос грунты болсын, биогумус болсын, оны арнайы температураларды өңдеу, немесе препараттармен өңдеу, олардың мөлшерін анықтау, тұқымды өңдеу деген сияқты көптеген жұмыстар жасалды, өйткені бізге таза, инфекциясыз, қандай да бір фитопатогендік саңырауқақтары жоқ микроөсімдіктерді өсіру керек болды, таза болу керек ол өнім. Сондықтан бірнеше жұмыстар, ғылыми зерттеулер жүргізілді. Ал әбден өсіп жетілген микроөсімдіктер қандай бағытта қолданылмақ, оны кімдер тұтынбақ? Бұл сұрақтарға да жауап дайын. Жоба авторының өз ойлағаны бар. Бұл жобаның алдағы мақсаты ол жасыл желекті құра отырып, университеттің асханасында оны студенттерге ұсыну. Микроөсімдіктерді алдағы уақытта ресторандарға, кафелерге, дүкендерге ұсыну ойда бар.
Солтүстік Қазақстандық өнертапқыш мұнымен тоқтап қалмақ емес. Ол алдағы уақытта микроөсімдіктерді көптеп өсіріп, жас өскіннен шырын алуды жоспарлап отыр. Сұйықтықтың мұндай түрі адам ағзасына өте пайдалы екен. Көп ұзамай бұл жайлы да жарыса жазатын, асыға айтатын шығармыз. Жерлесімізге сәттілік тілейміз. Бағдарлама соңында өзге өңірдегі жастардың әлкімді ісіне де тоқталуды жөн санап отырмыз. Осыдан 2 жыл бұрын алматылық қыздар ғарышта бір тамшы сусыз микроөсімдік өсіруге арналған құрылғы ойлап тауыпты. Көп ұзамай-ақ экспериментке кезек берген. Әрине, мектеп оқушылары аспан кеңістігіне аттанбаған жерде галактикадағыдай орта қалыптастырып іске кіріскен. Бұрынғылардың жұмысы көп кешікпей-ақ өз нәтижесін берген. Арнайы жабдықта дәруменге бай өсімдік бой көтеріп, 2 аптада биіктігі 10-15 сантиметрге дейін жеткен. Айта кететін бір жайт, отандық немесе шетелдік космонавтар қазақстандық қыздардың еңбегін білетіні, білмейтіні немесе аспан кеңістігінде қолданғандары, қолданбағандары бізге әзірге беймәлім.